Шығыс Қазақстан облысының Зырян ауданында орта мектептің құрылысы бітер емес. Чапаев ауылындағы жаңа білім ошағы осыдан 3 жыл бұрын пайдалануға берілуі тиіс еді. Бірақ құрылысқа жауапты мердігер өз міндетін дұрыс атқармай, істі жарты жолда қалдырды. Ал ауылдағы оқушылар осыдан жарты ғасыр бұрын салынған ескі балабақша ғимаратында білім алып жатыр. Чапаев ауылындағы ескі мектеп апаттық жағдайда деп танылған соң оқушылар бұрынғы балабақша ғимаратын паналауға мәжбүр болған. Бүлдіршіндер ойнайтын бөлмелердің сынып бөлмелеріне айналғанына 8 жылдан асты. Тесно, конечно. Әрине, өте тар, санитарлық нормалар талапқа сай келмейді. Қазіргі таңда мектепте бірде бір бос орын жоқ. Оқушыларға үзіліс кезінде бойларын жазып, ары-бері жүру үшін кеңірек дәлізде болмай тұр. Амалдың жоқтығынан мұғалімдер мен оқушылар барлық жайсыздыққа шыдап келеді. Екі сынып бөлмесінің есігі ортақ болғанына да бойлары үйренді. Ол екі сынып бір-біріне өте көп кедергі жасайды. Бұл ары-бері мына оқушылардың мына жаққа кіріп шығып кабинеттен шыға алмайды. Шықса ол уже мына жердегі оқушылардың кедергі жасайды. Ал 2011 жылы басталған жаңа мектептің құрылысы әлі бітер емес. Тендерді ұтып алған компания нысанды 9 айда салып бітуі тиіс болатын. Екі қабатты мектепті қысқа мерзімде салу қажет деген талапты біле тұра, мердігер фирма құрылысты тым созып жіберді. Жұмысты уақытында графикке сәйкес жүргізе алмады. Сонан кейін техникасы, сонан кейін өзінің оборотный средства дейді ғой, енді сол қаражатының жоқтығынан осындай халге душар болып отыр. Осыдан біраз уақыт бұрын облыстық және аудандық әкімдіктің ықпалымен нысанның құрылысына басқа мердігерлер де тартылған. Олар мұнда біраз істі тындырыпты. Бірақ қаражат таусылған соң олар да тұйыққа тірелді. Бүкіл мектепте жылу және су құбырлары жоқ болатын. Кәріз жүйесі жартылай ғана істеліпті. Біз осы жұмыстың барлығын жасап, ғимаратты жылуға қостық. Мектептің қасбетін металлосайдинг деген материалмен қаптадық. Ішінде де көп жұмыс атқарылды. 130 орындық мектептің құжаттағы жалпы құны 464 миллион теңге. Бүгінде бұл ақшаның 440 миллионы игерілген. Құрылыс басқармасы заңға сай қалған 24 миллионды мердігерге нысанды толық салып біткен соң ғана аударамыз деп отыр. Ал мамандар болса, құрылысты толық аяқтау үшін әлі кемінде 40 миллион теңге керек дейді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.